Жол мұраты жету, бірақ қалай жетесің, ол өз шаруаң. Біздегі кей мәселеге жауаптылар осындай позиция ұстанатын сияқты. Астананың Сарыарқа ауданындағы Мұстау көшесінің тұрғындары жолдың нашар екенін айтып бізге хабарласты. Жаңбыр жауса көлік те, жаяу адам да жүруден қалады екен. Мұнда тұратын азаматтар мәселемізді айтып, Сарыарқа ауданының әкімдігіне бірнеше мәрте хабарластық. Бірақ одан еш қайран жоқ деп отыр. Тұрғындардың проблемасын сол жерге барған тілшіміз Темірлан Аманжол толық айтып береді. Біз елордамыздағы Сарыарқа ауданына қарасты Мұстау көшесіндеміз. Бұл жердің негізгі мәселесі қысы жазы үзілмейтін батпақты жол мәселесі. Тұрғындар бұл жолмен үйден шығып бір жаққа барып келу бір қиямет екенін айтады. Тіпті жаңбыр жауса көліктер жолмен емес, мына қоршаудың жиегімен жүруге мәжбүр. Бұл көшедегі негізгі мәселе жол ғана емес, мына қарапайым жарық шамдары да жанбайды. Тұрғындардың жанайқайын әкімдік естімеген соң оларды тыңдауға біздің түсірілім тобы келді. Таңертең менің балам сағат 6-да біз уже осы жерден шығамыз. Мына батпақтан шыққанша қал неге 20-шы мектепке жеткенше біз жуып тазаланып барамыз. Бір сағат жүріп барамыз мына 20 минуттық жерге. Өйткені мына батпақтан шығу қиын. Свет жоқ. Ол мына жерден шыққанша біз уже батпаққа малынып барамыз. Малынып қадық не. Сондықтан акиматқа айтатын келсін де осы жерде өзі тұрып көрсін. Көктемде біз судың астына малынамыз қадық не. Өйткені бізде не канализационный трубалардың тесігі жоқ, ағар су жоқ, су ағар жер жоқ. Бүкіл мына көшенің суы біздің үйге барады. Ол сумен, балалармен, менде кішкентай-кішкентай балалар сыйрыстың ортасында тұру, акиматтағылар үстегілер тұрып, өздері кеп тұрып көрсін. Көшеде асфальт салынбаған вообще. Ливневка деген, канализационный бірдеңе су кетеді, құбыр деген ондай жоқ. Свет ақшам, ана Астана жарық свет істеді. Енді ол светті бір жұма істеді, бітті сынды. Он светті қарайтын, келетін, ана оголенный проводты көретін, ешкім, бір адам жоқ. Мен жаққа келіп, мына мусорный ящик қоятын, тағы бір не жағдай істейтін ел жұртын. Бір адам жоқ. Бізге төнген керегі мына свет освещенияның өзі сондай. Міне освещение қала қойды. 25 жылдай болды ма. Бір жанғаны бір қойғаннан кейін бір жеті атсыйлы жанды болды. Содан кейін жоқ міне уже. Міне қарама-қасы көшеміз жанып тұр. Тура осындай қойған столбы. Біздікі жоқ, жанбайды уже. Жедел медициналық жәрдем көліктерінің де бұл көшедегі үйлерге жетуі қиямет. Біз көп балалы отбасымыз. Бұл бір. Екіншіден бізде туғанынан мүгедек бала бар. Мен баланы осы көшемен мына батпақты жолмен апарам. Жедел жәрдем біздің жаққа мүлде кіре алмайды. Енді өзіңіз ойлаңыз. Мен 10 жасар баланы жетектеп мына батпақпен жедел жәрдем көлігіне дейін апаруым керек. Бұл қазіргі жағдай. Ал қыста не болатынын ешкім білмейді. Они не могли сюда приехать. Даже бізге таксистар келмейді. Біздің көшені естейді келмейді. Аған жаққа алысқа береміз таксимен. Біз бергеніміз қайтейді батпаққа малынып барып таксиге отырамыз. Скорый шақырсақ, ой, это Мұстау да, деп уже бәрі шошиды. Скорый да келгісі келмейді. Біз Мұстау көшесіндегі тұрғындардың жанайқайын атқамінерлерге жеткізуге тырыстық. Сарыарқа ауданының әкімдігі бұлайша жауап берді. Жарықтандыру желісіне келетін болсақ, оның әкімшісі болып қалалық отын энергетика басқармасы болып табылады. Бүгінгі таңда ол жарықтандыру желілерін аудан Сарыарқа ауданы әкім аппаратының балансына беру жұмыстары жүргізілуде. Сол жұмыстар атқарылғаннан соң біз осы жылдың соңына шейін жарықтандыруды қалпына келтіреміз. Асфальттап жөндеу жұмыстары ол жол басқармасының біз аудан әкімдігі атынан өзіміздің тапсырыс бердік. Оған жобалық сметалық құжаттар дайындалатын болады келесі жылға 2024-ке. Содан соң қаржы бөлінген жағдайда асфальттау жұмыстары жүргізіледі. Жұрт аспандағы айды сұрап отырған жоқ. Бар болғаны асфальт төсеп, жарық шамдарын орнатса деген талап. Жауаптылар осының өзін орындай алмаса, онда сөз жоқ.